Үшінші мегаполис көшелері қатеге тұнып тұр. Сыртқы көрнекі ақпарат құралдарындағы сауатсыздық жаға ұстатады. Қазір қалада тіпті ұлттың бетке ұстар азаматтарының туған күндері жыл өтсе де, бұрыннан қалып кеткен көрнекіліктер әлі күнге алынбай тұр. Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрселердің ең қуаттысы тілі. Сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалмақ. Ахмет Байтұрсыновтың қасиетті қағидасы қазіргі қоғамның жай күйіне тура айтылғандай. Оған тіпті ұлы ақындарды қараусыз қалдырған тұрпайы түсінікке толы мына жарнамалар дәлел. Тарихи тұлғалардың туған жылын еске алмау дұрыс па? Неге кәсіпкерлердің мемлекеттік тілге деген құрметі төмен? Мегаполисте тарихтың тамырына сыза түсіретін жарнамалар көбейіп кеткен. Оның айғағы дәл қазір көріп тұрғандарыңыздай, қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың туғанына биыл 178 жыл. Алайда миллионды мегаполис әкімдігінің жарнамаларға атүсті қарау салдарынан бұл баннердің ілініп тұрғанына санмен есептеп қарайтын болсақ, 3 жылдың көлемі болған. Өздеріңіз білетіндей, кез келген жарнамалардың мерзімі белгілі бір уақыт өткеннен кейін алынып тасталынады немесе ауыстырылып тұрады. Неліктен бұл жарнама әлі күнге дейін алынбаған? Тиісті әкімдіктер бұны неге бақылауға алмады? Әлде қауқары жеткіліксіз бе? Бұл деген қоғамды немесе жастарды шатастыру ма?